Ал енді оның жаңағы өзінің басындағы сауданы әртүрлі неменен түсінетін болса, әртүрлі назарда қарайтын болса, ондай адамдардың мүшкілдігі шешілмейді, қайта түйінделіп кетеді. А енді бір мен осындай істедім, соған сондай болды ма дейді. Олай сөйлейтін болса, енді ол адасады. Олай сөйлеу адастыруға алып барады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады хадисінде: ләу деген сөзді айтпаңдар. Ләу шайтанға апаратын жол дейді. Ләу деген сөз егер өйтсем, егер бүйтсем деген сияқты сөз. Оның ләудің мағынасы біздің тілімізде егер болып келеді. Мынандай қылмағанымда ғой деген сияқты. А тағдырда бар болды, ол ешқандай енді бітті ол. Оны талқыласаң, айтсаң, айтпасаң, ол несі жоқ, басқа шешімі жоқ. А оның орнына біз дұға қылуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады бір хадисінде: ад-дуа янфа, дұға пайда береді. Мимма назал уа мимма лам янзил. Болған нәрсеге де, болмаған нәрсеге де пайда береді дұға дейді. А болды, өтіп кетті дейміз ғой. Соған да дұға пайда береді. Әлі болатұғын нәрсеге де пайдасы бар. Дұға бәлені қайтарады дейді пайғамбарымыз хадисінде. Үлкен садақа бәлені қайтарады деген. Бұл дұға мен садақаны пайғамбарымыздың бір хадисінде айтады. Ол дейді, бәнденің басына түсетін сондай келе жатқан нәрсені қайтару сонша дейді. Ол қияметке шейін қайтарады деген. Егер дұға қабыл болса, соншалық пайдасы бар екен. Оған шейін Сырлыбектің сүйегі шіріп кетеді ғой. Ештеңе қалмайды. Бірақ ана дұға, садақа екеуін аны қайтарып тұрады екен. Бәрібір қайтару. Сонда біз не істеуіміз керек? Сол дұғамыз бен садақамызды жүйелі түрде тоқтатпай істей беруіміз керек та. Міне солай нету керек. Бәнде дұғасын жаңағы шын көңілмен беріле дұға жасау керек. Аллах Тағала береді деп сеніп дұға жасау керек. Дұғаның жаңағыдай, енді біз Құран-ы Кәрімнің аяттарына, Расулының хадисіне сүйенуіміз керек.